ұлттың жаны тілінде жатыр дейміз. Кез келген халықтың болмысы тілінің тазалығымен сипатталатыны анық. Құп, тіл туралы жоғары философиялық пайымды әзірге ысыра тұрайық. Тіл ең алдымен қол қатынас құралы. Дыбыстардың үндестігі, әріптердің грамматикасы, фонетикасы мен морфологиясы, яғни көптеген бөлім, тарамдардан тұратын үлкен ғылым. Әріп, буын, сөз, сөйлемнің бір-бірімен қабысуына құралған жеке әлем. Біз бүгін сол толағай теңізде болған ғылымның негізі алфавит туралы айтпақпыз. Қазақ тілінің әліпбиі 42 әріптен тұратынын білеміз. 33-і орыс әріпі, 9-ы қазақ. Бұл 42 әріптің 10-ын нақ қазақ тілінде пайдасы жоқ екен. Сырттан келген бөтен орыс не басқа тілдерден енген сөздерді кездессе ғана қолданамыз. Қазіргі әліпби соған келелі жасайды көп. Себебі бізде қазір 42 әріп бар. Оның 33-і таза кирилл әріпі де, қалған 9-ы біздің өзіміздің қосып болған. Дүние жүзінде шығатын компьютердің барлығы осы мынау тебіренде тақтағыдағы 26 әліппемен шығады. Кез келген елде шыққан компьютер солай шығады. Кирилл әріпі жоқ, бірақ Россия Федерациясы өзі себебі бірнеше республика бар. Соған арнап өздер бүкіл мынау 33 әріптің бәрін компьютерге енгізді. Енді біз Россиямен өзіміз салыстырмаймыз. Мына 9 әріп сырт. Ол үшін сол сияқты біз ақша шығарып, сол ақпараттық технология өзгереді, сол қуып жету үшін әр 2-3 сан сайын бір жасалған жұмысты қайта-қайта жасай береді. Оның ешқандай ғылыми жаңалығы жоқ енді қазір. Оны мына кез келген студенттер де жасай береді, бірақ қалар ақша. Он шақты әріптің артық екенін, ол әліпбиімізге салмақ түсіретінін тіл мамандары біраздан бері айтып жүр. Егеменді қалғаннан кейін көп ұзамай мемлекет басшысы қазіргі кирилл жазуындағы әріптерімізді латын әліпбиіне көшіру туралы бастама көтерді. Биыл тамызда президент мәселенің ақ қарасын ашып берді. Латын әріпіне көшкенде біз орыс тіліне қашып кетейін деген жоқ. Алып қашпа сөзбен осыны кейбіреулер саясаткерлер айтады, әсіресе орыс тілінде. Әліпби тек қана қазақтың тіліне байланысты мәселе. Ғылым мен техниканың көзі болып отырған, көп аударылған орыс тіліне барлығын ажырап қалсақ, меніңше біз байымаймыз, кедейленеміз. Сондықтан бұл жағынан айта кету керек. Сонымен латын әліпбиіне келер жылдан бастап ақырындап көше бастауымыз керек. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2022 жылы бірінші сыныпқа баратын бүлдіршіндер әріпті латын алфавитімен тануы керек. Тапсырма анық. Бұл латындық жазу бұл технократтық заманға сәйкес. Түсіндіңіз бе? Технологиялық адамзаттың бір жасампаздығын паш ететін сондай жазудың бір үлгісі. Сондықтан біз қазір қазақ халқын алатын болсақ, біз сондай заманда дәуір сүріп атырмыз. Жаңа инновациялық, технологиялық дәуірде бізде араб жазуда болды, бізде иероглифте болған кезінде мына ұрудың таңбасының барлығы соның жұрнақтары, иероглифтің өзі содан бастау алады әрбірін соң. Түрік тілді мемлекеттердің басым көпшілігі латын тіліне өтіп кетті. Ататүріктің реформасынан кейін түрік бауырларымыз, әзербайжандар өтті, өзбектер өтті. Күлдес мемлекеттермен бір ортақ түсінетіндей әліпбиін білетіндей жағдайда өмір сүруіміз керек. Неге? Өйткені діні бір, ниеті бір халықтарымыз, сондан бұл жағынан да өте пайдалы. Екіншіден мен өзім ойлаймын, қазіргі мынау алашы бар, әрі-сәрі болып жатқан кезде осы латын графикасына өту арқылы біз өзіміздің тіліміздің емлесін, тіліміздің дыбысталуын реттеп аламыз ба деп ойлаймын. Қазір енді президент тапсырма берді, ғалымдар жұмыс істеп жатыр. Расында да лингвистер, IT мамандары бар, әйтеуір тілімізге жанашыр болғанның барлығы іске кіріскенге ұқсайды. Рахмет Байтұрсынов бойынша 28 дыбыс болса, біз соған тағы 3 дыбысты қосып отырмыз. Бұл дыбыс біз ғана қосқамыз жоқ. Мысалы, қазақ тілінің төте жазуында әлі күнге шейін Қытай халқындағы бізді қазақ, Қытай еліндегі біздің қазақтар сол 32 дыбыспен төте жазу жүргізді. Ол қандай дыбыс? Дауыссыз дыбыстар Ф, физика, флор, фтор деген жазатын. Қазақша дыбысталатын латын әліпбиін құрастырушылардың бірі Еуразия ұлттық университеті жанынан құрылған жасанды интеллект ғылыми зерттеу институтының директоры Алтынбек Шәріпбай. Ақпараттық технологиялар, лингвистика, білім беру саласында көптеген стандарттарды жазуға мұрындық болған ғалым өз нұсқасын ұсынады. 31 дыбысқа біз 26 әріпті ұсынып отырмыз. Ол 26 әріптің барлығы осы кез келген пернетақтада бар.
біз ұсынған әліпбиге ешқандай жаңа әріптің жасаудың қажеті жоқ, жаңа шығынды шығарудың қажеті жоқ. Сонымен қатар біз ана әліпбидегі әріптердің орналасу ретін, мынау қазіргі ағылшын тілінің әліпбиі қалай орналасу, солай қылып алдық. Себебі егер біз бір әріптің орнын ауыстырып қойсақ, мына ақпарат іздеу үшін мынау сұрыпталады. Кез келген ана сөздікте әріптер сұрыпталады, не қалады оған? Ретімен орналасады. Сұрыптау алгоритмін, программасын жасап мына компьютерге енгізуіміз керек. Ғалым бұл іспен 10 жылдан бері айналысып келе жатыр екен. Әліпби құрастыру үшін 1913 жылы жария болып 13 жылдай қолданыста болған Ахмет Байтұрсынұлының төте жазу алфавитін негізге алған. 26 әріп, 31 дыбыс, оның 9-ы дауысты. Ең бастысы, ол әріптердің барлығы қазіргі қолданыстағы компьютер пернетақтасында да, қол телефонында да бар. Орыстан кірген бізде ИУ деген бар ғой. Оған жеке әріптерме біз ана Э дегеннің алафонын алдық. Ол мысалы халықаралық терминдер, институт, интернет деген сияқты, я болмаса университет, универмаг, универсум деген сияқты халықаралық етене еніп кетті біздің ғылымымызға, оқулығымызға бізге. Енді соны біз жоғалтып алмау үшін жаңағы Ұмен жаза алмайсың, Үмен жаза алмайсың, оны екі әріппен жазудың орнына біз сол оның алафонын деп алып, жаңағыдай халықаралық шеттен келген терминдер ғана үшін ғана қолдану үшін соны қалдырдық. Бірақ ол жеке әріп емес. Біздің институт тарапынан екі жоба ұсынылды. Біреуін ұлттық жоба дейміз, екіншісін интернет жоба дейміз. Ұлттық жоба дегеннің өзінің ерекшелігі бар. Ол бір дыбысқа бір таңба, жаңағыдай таңбаның қосақтап таңба беру деген жоқ, апостроф дәйекші деген жоқ. Ал енді мынау интернет жобада керісінше болып қалды. Өйткені анау пернетақтадағы 26 таңбадан шықпау керек болды. Тіл білімі институты ұсынған жобада Ә, Ө, Ө әріптері қос әріптермен берілген. Мұның сыртында қосарланған принцип С, Ш, Ш сияқты дыбыстарды таңбалауда қолданылған. Ол шет тілінен енген сөздерді жазу үшін қажет болды. Біздің де айтып отырғанымыз, анау 42-ні қысқартып 28-ге түсіргенде артығын еншілеп кетейді деп отырған жоқпыз. Мәселе төл дыбыс деген ол қазақтың төл сөзін сақтап қалу деген сөз. Төл сөзінің айтылым үлгісін сақтап қалу деген сөз. Егер оған қазақ сөзінің жазылымына бөгде таңбаны кіргізетін болсақ, ол бөгде таңба міндетті түрде әр жерде бір тіл бұзар әрекеті болады. Екі әліпбидің жобасы жасалып ұсынылды парламентке. Парламент өз білет қайсын қабылдайтынын. Тілдің өзінің ішкі заңдылықтары, тілдің өзінің мәселелері меңгерілу керек дейді. Сонымен екі ой келді, бірақ енді саяси шешім деген нәрсе бар. Алфавитке байланысты ауыз біршілікте болуымыз керек. Қазақтың өз сөзі бар ғой, енді бір жеңнен қол бір жағадан бас дегендей. Саяси шешімде не айтылды? Саяси шешімде мысалы елбасыдан бастап айтылғанда, мынау қазіргі технологияның мүмкіндігі пайдаланылсын және ауытқып кетпеу мәселесі айтылды. Латын әліпбиіне қатысты ғалымдардың бірнеше нұсқасы бар. Біреуі ыңғайлылықты, екіншісі тіл ережесін басшылық қылады. Кім құрастырса да тіл тазалығын сақтағанын қалаймыз. 3 жылдың ішінде латын әліпбиін оп-оңай кіргізуге болады. Оның тетіктері өте көп. Енді қазіргі тенденцияда мен мынадай жағдайды байқап отырмын. Әліпби мәселесін тек қана ғалымдарға, лингвистерге беріп қою дұрыс емес. Олар өзінің лингвистикалық міндетін орындасын, әліпбиді жасақтасын, емленің ережелерін жасасын, енгізуді олар істей алмайды. Оны істейтін топ менеджерлер болу керек, ұйымдастырушылар болу керек. Ол социология саласында, ол политология саласында, ол лингво-психология саласында. Түсіндіңіз бе? Соның барлығынан кіріккен адамдардың тобы оны іске асыру керек. Рас, жаңа әліпби құрастыру бір шаруа. Оны көптің ортасында енгізу, тарату, халық ынталана үйренетіндей жол сілтеу, ол бөлек іс болса керек. Осы жерде психологтардың бір кеңесі еске түседі. Әдетке айналған әрекет санада тез жатталып қалады екен.